Ох, ё-моё, ұйқыдан тұрып тұрған соң. Так, сыртта не болып жатыр екен? Так, бизнес орында. Так, сағат неше? Так, сағат деген 9 болып қалыпты. Так, сундукта бәрі ақша бар ма? Ешкім ұрлап кеткен жоқ па? Бір ұрылар келіп ұрлап кетіп жүрмесін, достар. Ақпақшы, хей, бірінші достар, сіздермен бірге мен Дальс KZ. Қалайсыңдар, достар? Короче, біз бүгін сіздерге кеше ғана осы менің өзімнің компьютер клубымды көрсеткен болатынмын. Компьютер клуб деген ноутбук, PlayStation дегендей. Так, ей, сендер ақша көп деп отырып едіңдер ғой кеше. Ақшаны кім ұрлап кетті, ей? Қумандарсай? Ей, жекелер, мен сендерді босқа қойған жоқ ғой мына жерге. Ё-моё, достар. Ё-моё, достар, короче, менің бизнес компьютер клубымды тонап кеткен, достар. Енді не істесем болады ше? Так, тауып алсам ба екен, достар? Іздесем бе екен? Менде камера да жоқ қой осы неде ше? Компьютер клубында. Ё-моё, не істесем болады енді? Ей, жетелеу, сендер кетіп қалғансыңдар ма не? Түнде? Ой, дамыл, енді бір 8 алмаздарына беріп тастайын. Басқа амал жоқ енді. Так, енді кім ұрлап кетті, достар? Ё-моё, осыдан кім ұрлаған білейін. Басын шашам ше? Осы біздің ауылдағы жетелеулеріміз бе? Біздің ауылда жетелеулер бірақ ондай емес еді ғой да. Тыныш жүрген нелер сияқты, по идее, да? Так, білмеймін ау, достар. Қарап көрейік енді. Мына жетелеулерден сұрап көрейік. Түнде біреу, мында камера да жоқ қой, достар. Камера қою керек еді ше. Так. Так. Достар, енді кім ұрлап кету керек еді? Кім алып, не ұрлап алып кетеді енді, достар? Достар, сіздер арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Короче, менің арнамды 200 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, тук-тук-тук. Ешкім жоқ қой мұнда. Так, мына астында дым жоқ па екен? Так, жоқ. Мында жетелі қарап көрейік, ешкім жоқ па? Тук-тук-тук. Ей, мынау не? Е, мына житель менен бірдеме жақсы жүр, достар. Не істесем болады екен, достар? Ей, ана, астына деген. Достар, астына деген жерді қазып көрсем екен. Так. Сөйтейін, достар, да? Қазір қарап көрейін, жетелеулер бар ма, жоқ па? Жетелеулер жоқ болса, не істеймін? Егер деген житель, ана үйдің хозяині жетелі болса, содан сұрап көремін, ана астындағы не? Ё-моё. Негізі кеше компьютер клубтағы работный житель айтқан болатын, достар. Көп ақша түсті, сондай. Так, мында не алайын? Лопата. Так, қай жерден қазсам болады? Бір, так, бір, екі, үш, ана жер. Ё-моё, достар, мына жер тауып алдым. Ё-моё, ё, просто осы жедел ұрлап кеткен сияқты что-то, да? Так. Так, осы жедел ұрлап кеткен сияқты, достар, менің нелерімді, ақшаларымды. Так, ойбай, ё-моё, ё-моё, достар, аяғым ауырып кетті ше. Ё-моё, так, творческий бір лопата, мә, лопата деп па, не алып тастайын? Так, осындай светильник, светильник дегенде осы жаққа алып. Так, ей, мына жер не бар? Мынаны сындыра алмаймын ше, достар. Ұрып, енді деген не топор алмасам, железный топор. Так, опа-на, достар, сындырып жібердім. Так, достар, енді деген үстін сындыру керек. Так, көтереміз. Так, так, сындыр, сындыр, сындыр. Так, достар, сындыра берейік осылай. Опа-на, екіншісі, мына үшінші сынды. Так, мына жерді алып тастайын. Опа-на, достар, ё-моё, достар. Мынандай не тауып алғансың ғой? Так, житель келіп тұрған жоқ па екен? Так, Достар, осындай мына жителдегі мен ақшамды ұрып бар емес пе? Мен ол жителді өлтіремін. Так, қараймыз. Так, ойбай, не болып кетті? Так, так. Достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Осымен, достар, мына житель менікін ұрып алса, мен жителдің басын кесіп. Ё-моё, маған деген осындай көп ақша берген ба не сондай бизнестен? Ё-моё, сол житель менің бизнесімнің ақшасын ұрлап кеткен. Ё-моё. Достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мені барынша 200 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, мен бәрі изумруды мен ақшаларын алып кетейін енді. Бұл мына сундукты не істеп тастайын. Так, сындырамыз, мә саған. Так, екіншісін сындырамыз, мә саған. Так, кетті ме? Так, достар, мына творческий болғаны жақсы болды ше. Творческийдан мынандай доска алып тастайын. Так,